Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі менің алғашқы видеом интернетте қалай онлайн ақша табу керектігі жайында болады. Және де мен сіздерге ең алғашқы сайтты көрсететін боламын. Бұл сайт бізде weflex24.com. Сіздер мұнда жай ғана регистрация жасау арқылы ақша таба аласыздар. Бізде регистрацияға, мінекей, қарасаңыздар, 5000 рубль беріледі. Сайтқа ссылка закрепленном комментарийде болады. Ал енді біз ақша табу үшін ең алдымен регистрация жасауымыз керек болады. Мінекей, қараңыздар, регистрация үшін біз кез келген латинский әріптермен, мысалы, Алмаз 90 а деп, кез келген атты ұмытып қалмайтындай жазуымыз керек және екі рет парольді қайталаймыз. Ал мен өзімнің аккаунтыма кірсем, мұнда пароль жазамыз. Пароль мына жерде, кодты жазамыз. Мінекей, кірдік. Енді қараңыздар, бізде регистрация жасаған кезде мұнда 5000 рубльді бізге жай ғана регистрацияға береді. Осы регистрация жасағаннан кейін бізде күнде осы жерде қызыл кнопкамен 24 сағаттан кейін «продлить пакет» деп шығып тұрады осындай жерде. Сосын біз оны күнде продлить етіп тұрсақ, мұнда бізге күнде күнде ақша төленіп отырады. Мына жерде «ваш кошелек» дегенді біз шығарып алсақ болады. Мәселен, Киви кошелекқа мұнда «вывести средства» десеңіздер, міне, қараңыздар, Payeer-ға шығарсақ болады 2 рубль, Perfect Money, Яндекс Money, Киви Money, Виза картқа 100 рубльдан шығарсақ болады. Міне, Мастеркард 100 ақ рубльден бастап шығара берсеңіздер болады. Мінекей, комиссиялар барлығы көрсетіліп тұр. Мұнда бізде Кивиге, Payeer-ға, Perfect, Яндекске ешқандай комиссия алмайды екен. Соларға шығарып ала берсеңіздер болады. Ақша моментально түседі. Мен өзім біршама рет, бірнеше рет шығарып көрдім ақшаны. Міне, қараңыздар, мұнда бұл ақшаны, мына жерге түскен ақшаны сіздер шығарып ала берсеңіздер болады. Ал мына «накопительный счет» дегенді, бұл жерге де ақша түсіп отырады, бірақ оның өзінің курсы бар. Сол курс бойынша оны ақшаға айналдырып ала берсеңіздер болады. Сонымен қатар дос шақырсаңыздар, мінекей, «реферальная программа» деген бар. Мұнда сіздердің ссылкаларыңыз тұрады. Ссылканы копировать етесіздер мынаны басып. Міне, мысалы, менде копировать етілді. Осыны аламын да, мен досыма жіберемін. Сонда ол тіркелсе, маған 500 рубль түсіп отырады. Мұнда «инвестиционный бонус» дегенде 500 рубльіңіз тұрады. Сонда сізде мына 100 рубльмен қосылып 600 рубль болады. Соны қоссаңыздар, сіздерде шығады. Сонымен ол ақша да сіздерге ақша болып түсіп отырады. Сонымен сіздер көп ақша тауып берсеңіздер болады. Ссылканы мен өзім қалдырып кетемін, закрепленном комментарийде қалдырып кетемін. Сондықтан тіркеліп, тез тез ақша тауып үлгеріңіздер. Бұл сайт 2 ай бойы жұмыс жасады, ары қарай да әлі ұзақ жұмыс жасайды деген ойдамын. Сау болыңыздар! Келесі жолы мен өзімнің ақша шығарып алғанымды және қалай бұл біздің пакеттерімізді қалай көбейтіп алсақ болатынын үйрететін боламын. Сау болыңыздар!